Саламатсыз ба, студенттер. Келесі бүгінгі дәрісіміз компьютерлік желілердің аппараттық құрылғылары тақырыбы осы. Енді бұл жерде желі түсінігін қысқаша айтып кетеміз. Нетворк, мысалы, желі. Коммуникациялық құрылғыларды тиімді пайдалану мақсатында бірыңғай деректерді алмасу арнасына біріктірілген компьютерлік желілер тобы. Екінші осының сипаттамаларына қысқаша тоқталып кетеміз. Алдыңғы лекциялерде айтылды, бұларға толық біз тоқталғанбыз, бірақ енді желіге қатысты болғаннан кейін олардың сипаттамаларының негіздерін қысқаша қайталап өтейік. Топология. Бұл жұмыс станциясының қайсысы бір-бірімен байланыса алатын көрсететін жүйедегі физикалық біріктірудің сипаттамасы. Екінші протокол. Хаттама немесе қазақша. Бұл бір немесе бірнеше құрылғылар арасында ақпаратты айырбастау процедурасы мен ережелер жиынтығы. Үшінші архитектура. Бұл желідегі жұмыс станциясының өзара әрекеттесу функциясын, құрылымын және өзара байланысын анықтайтын концепция. Енді Network Interface Card суретте көрсетілген. Бұл аналық платысына қосылатын карта ол есептеледі және ол интернет кабелін қосуға оған қосуға мүмкіндік беретін және осылайша оның желі бөлігі болып есептелуіне мүмкіндік туғызады. Келесі аппараттық құрылғылардың бірі болып хаб, бұл суретте көрсетіліпті. Хабты бұл өмірде тұрмыста қолданып көріп жүрсіңдер. Бұл хаб жұлдыз топологиясына негізделген желідегі компьютерлердің орталық қосылу нүктесі. Бұл қабылдаған кез келген деректерді барлық порттарға жібереді. Содан кейін компьютерге ғана манағы берілісті қабылдайды және өңдейді. Яғни компьютерге түскен барлық ақпараттарды қабылдап өңдеп отырады. Бриджлей бұл негізгі көпір, негізгі мақсаты екі желіні немесе бір желіні екі бөлігін, бір желінің екі бөлігін қосу. Желілер кез келген екі түрлі немесе бірдей хаттамада жұмыс істейді. Көпірлер ноутбукты қатысымды желіге қосу үшін кеңінен қолданылады. Олар не дербес құрылғы, не компьютердегі бағдарламалық жасақтама түрінде болады. Байланыстыратын желілік көпір суреттелген, соның суреті көрсетіліп тұр. Схемасы, яғни бұл регионалды аймақтық желілердің арасындағы байланыс. Келесі аппараттық құрылғылардың бірі болып роуты. Бұл бірнеше жылдар бойы маршрутизаторлардың негізгі қолданылуы ірі компаниялар мен интернет провайдерлері ішіндегі желілер сегментін қосуға негізі бағытталған. Яғни интернет провайдер біздерге интернет қызметін ұсынатын компанияларды атаймыз. Әр адам пайдаланушы желіге қосылуға осы тәсіл арқылы қосылуға мүмкіндік болса, маршрутизаторлар кез келген жергілікті желілерді біріктіру мүмкіндігіне ие. Мына жерде суретте осы роутердің жергілікті желі арқылы, хаб арқылы байланысқан суреті көрсетілген интернет, роутер, хаб, сосын бір шейні бойында байланысқан компьютерлердің мынау схемасы көрсетіліп тұр. Келесі көпір немесе бұны браузерді, көпір немесе маршрутизатор деп те атайды. Бұл екі маршрутизаторында көпірінде жұмысын істейтін құрылғы. Суретте көрсетіліп тұр, кішкене ғанған құрылғы. Келесі модем, модемді олар сіздер күнде ұстап көрушінде, күнделікті өмірде де тұрмыстарда. Оған анықтама беретін болсақ модем дегеніміз, модулятор мен демодулятордың қысқартылған сөзі. Модем. Модем бұл компьютерге аналық сандыққа және керісінше сандықты аналыққа ауыстыратын телефондық желі арқылы деректерді жіберуге мүмкіндік беретін құрылғы. Келесіміз бізде шлюз.
Слюз ол көпір мен маршрутизатор сияқты мақсатта қолданылады. Дегенмен бұл екі түрлі типті желілерді қосуға мүмкіндік беретін аппараттық және бағдарламалық сақтаманың жиынтығы. Электрондық почта желілері арасындағы шлюздер мысалы, әртүрлі почта желілерінде пайдаланушыларға хабарлама алмасуға мүмкіндік береді. Яғни, электронды почта арқылы бір-біріне хабарлама, сілтеме, соларды жүзде байланыстарын жүзеге асыру үшін сол шлюз қолданылады. Келесі Gateway Content, мына жерде USB модельдің түрі көрініп PC card модельдерінің түрі суретте бейнеленген. Енді файл серверлерге тоқталып кетейік. Файл сервердің бұл негізгі қызметі, бұл желі қолданушыларына компьютерлік бағдарламалар мен деректерді бөлісуге мүмкіндік беретін. Компьютерлердің ішкі жабдықтардың және бағдарламалық жасақтаманың жиынтығы. Файл сервер әдетте компьютерлерге қарағанда жылдам жұмыс жасайды, әрі бұл да желілік интерфейс картасы тезірек жұмыс жасайды. Сондықтан жадымен сақтау мүмкіндігі де зор. Сондай-ақ оның резервтік көшірмесі, модемдері, бірнеше принтерлер бұл файл серверіне бекітілуі мүмкін. Файл серверлердің қысқаша серверлік бағдарламалық қамтамасыздандыруына тоқталатын болсақ, бұл желінің басқа пайдаланушыларына компьютердің ресурстарына қызмет ететін операциялық жүйенің бөлігі болып есептелінеді. Және бұл бағдарламалық жасақтама желі қолданушыларынан келіп түскен сұраныстарды қабылдайды. Және басқа ресурстарға осы ақпаратты алмастыруға мүмкіндік туғызады. Пайдаланушылар адам зетке дейінгі әріптерді пайдалану арқылы файл серверінің қатты дискісіне өздерінің жергілікті қатты дискілерінің бірі сияқты ене алады. Қолданбалы бағдарламаларда осылай орнатылған. Файл сервердің енді сыйымдылығы бұл жерде ең маңызды фактор болып есептелінеді. Жергілікті желілер әрдайым өсіп отырады, сондықтан кеңейту мүмкіндігі бұл жерде қарастырылған. Файл сервері қажет болған жағдайда көптеген диск жетектерін отырғызуға мүмкіндік туғызады. Файл сервер сізге кез келген практика шектен тыс сақтау орнына қосылуға мүмкіндік беріледі. Бірнеше контроллерден тұратын дискілік массивтерді ақауларға төзімділікті қамтамасыз етеді және олардың өнімділігі одан жақсармайды. Мына жерде файл серверлердің суретте көрсетілген кеш жадысы. Кеш жады деген кеш енді қатты дискіні жұмыс істегеннен гөрі осы кеш памятьте жұмыс жасаған ыңғайырақ, себебі оның жылдамдығы өте жоғары. Кеш бұл дискіден оқылған соңғы деректерді сақтауға арналған жоғарғы жылдамдықтағы жадыдағы орын. Бұл дискінің жұмысын жылдамдатпайды, бірақ кейбір дискілерге қол жеткізуді болдырмайды, бұл деректерді жылдамдырақ қозғалтады. Файл серверлері олар ұсынатын ортақ қызметтер үшін жұмыс станцияларына қарағанда қуатты болуы керек. Тек файлдық және баспа қызметтерін ұсынатын серверлер процессордың өзінен гөрі оперативті жадының көлеміне, дискінің жұмысына және жүйелік шинаның жұмысына тәуелді болуы мүмкін. Қолданбалы серверлер керісінше көбіне процессордың барлық қуатын аша алмайды. Енді дәріс соңында сұрақтар сіздерге ұсынған, соған қарап қысқаша форумда жауап беруіңізді сұралады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.